13 қазан түні облыстық кітапхана барша кітап сүйер қауым үшін есігін айқара ашты. Бұл түні оқырмандар жергілікті қаламгерлермен кездесуге мүмкіндік алып, өздерін қызықтырған түрлі кітаптармен танысты. Бұл мәдени әлеуметтік акция болып табылады. Аталмыш шара Қазақстанның басқа да қалаларындағы кітапханаларда дәстүрлі түрде өтуде. Ал біздің шаһарымызда мұндай акция 2014 жылы ұйымдастырылған болатын. Сол кезде тұрғындар тарапынан үлкен қызығушылыққа ие болған. Шараны биыл да ауқымды түрде өткізді. Бұл түні кітапхананың барлық үш қабаты жұмыс істеді. Оның әр қабатында оқырмандар үшін түрлі бағдарламалар әзірленген. Кітап сүйер қауымды күткен осындай тосын сыйлардың бірі жанды дауыста айтылған әуезді әндер еді. Біз айына бір рет әуезді әннен шашу шашамыз десек болады. Арасында басқа өңірлерден шығармашылыққа бет бұрған құрметті қонақтарымызды да шақырамыз. Біз ұйымдастырған кештерге поэзия сүйер қауым көптеп қатысады. Ұйымдастырушылар келушілер арасында түрлі сайыстар ұйымдастырды. Мысалы, шараға келген оқырмандарға викториналық сұрақтар қойылды. Сондай-ақ көрермен назарына ақын Аманжол Шамкеновке арналған әдеби музыкалық кеш, театрландырылған қойылымдар ұсынылды. Ұстазым деген бұл Аманжол Шамкеновтің өлеңі біз бала кезімізде жаттадық, қазір сонда ұстазым деген вообще бұл ұстаздардың гимні балаларға. Ал енді Аманжол Шамкеновтің кітаптарын бәрін оқу, оның жаңағы студенттік шақ туралы, жайлау туралы, Ертіс перзент туралы кітаптары, соның барлығын Аманжол Шамкенов оны жинақ қылып керемет шығарған, өзінің студенттік өмірлерін жазған, оның ішіндегі альбом деген маған өлең кереметін айт. Павлодарлық ақынның құрметіне кітап іспеттес тәтті торт әзірленген, ал тортты кесу құқығы алдымен Аманжол Шамкеновтың ұлына берілді. Назерке Қанағат, Сабина Рахимбай және Қанат Ахметжанов, Ертіс информ.